осы ауданнан және бір ақпар шиеліктер күрішті ору және бастыру жұмыстарын аяқтауға жақын енді қамбаға құйылған өнімді сұрыптап ақтау міндеті тұр қазір қырманда қызу тірлік адал еңбекпен берекесі артқан жандардың тыныс тіршілігімен тілшіміз танысып қайтты гүлсім Дәрбаева дала қосында ерлермен қатар еңбек етіп жүрген нәзік жан ол ақмая шаруа қожалығында ширек қасырдан астам уақыт бойы қажырлық қызмет етіп келеді салада түрлі сатылардан өткен бүгінде күріш бригадасына жетекшілік етіп жас диқандарға жол көрсетіп жүр адал еңбекпен шыңдалған жан қырмандағы қызыл тірліктен саңылау тауып науқан барысы туралы баяндап берді Алтай далада 50 градус балдар жұмыс дегенінің арқасында осы қырманымыз алтын дәнге толып жатыр ғой міне бұның ә, алтын дән деп есептейміз қырман дәнге толса халықтың қарны тоқ деген сөз ақмая шаруа қожалығы шежірелі өлкедегі ең іргелі шаруашылықтың бірі дән атасы ыбырай жақаевтың ізбасарлары биыл 1130 гектар алқапқа сыр салысын еккен су тапшылығы едәуір кедергісін келтірді дегенмен дергезінде кезінде қолға алынған шаралардың нәтижесінде қуаңшылық орын алған жоқ бүгінде берекелі ұжым күріштің әр гектарынан елу центнерден өнім алып қамбаны қызылға толтыруда біздегі техникалардың барлығы 8-10 комбайнымыз бар олардың барлығы шетел техникалары бұлардың бір ерекшелігі бұрын ә, қырманда мына ә, тазалайтын агрегаттар тұратын болса қазір ол нелердің барлығы жаманауы техникалардың өздерінде келген күріштің барлығы таза кейінде келет қырманға ә, бұдан кейін дермендерге осы жерден жөнелтіліп жатыр жалпы биыл шел ауданы бойынша 30 мін гектарға ауыл шаруашылығы дақылдары егілді оның ішінде 10750 гектарға негізгі дақыл күрш орналастырылған өнімділік жаман емес аудандық ауыл шаруашылығы бөлімінің мәліметіне сүйенсек қазір әр гектардан 50-25 сентінерден өнім жиналып жатыр жиым терім науқаны бірер күнде толықтай аяқталады елжас шыңғыс төрехан қожахметов қызылорда